Assalamu alaikum, kadir dostlar. Bizler Tantar Kırgın Zerti Ortalığı öz jumısımızdı jalgastırıp jatırmız. Osı aydın basında Öskemen Semeyde bolıp kaytık şıkısta. Onda da 45 adam bizge kuvalık berdi. Onun içinde ekeuü kaza bolgandardın tuştarı. Kaza bolgandardın biri Kabılhanov Kuanış Maratulu, 96 yıl tuğan. Ekincisi Tastanbeков Şıngıs, 87 yıl tuğan. Ekeuü de Tantardın 5-i günü oqqa uçkan. Elbette bu yerde olardın eşkanday kinasi jok eken aytıp jatuudun özi artık. Tokayevtin eskertuusiz atıңдар деген буйрыгымен әскер шетінен пытырлатып қалықтата берген ғой, білесіздер оны. Сондай атыстың нәтижесінде қаза болған екі азамат туыстарының айтуынша әптен мүлде бейкүнә кездейсоқ қаза болған. Ал енді қалғандары қамалып ұрылып соғылып қиналып азапталып жатқан азаматтар. Олардың барлығы да бейкүнә. Бейкүнә екендігінің дәлелі тек қана туған туыстарының куәліктері емес. Сонымен қатар мінекей қазір үшінші айға кетті ғой тергеу жұмыстары. Қаңтар қырғынынан кейін тек шетінен әйтеуір қолдан террорист жасау үшін ғана қамалған азаматтарды құқық бұзу органдары екі айдан астам уақыт бойы ұстап отыр. Жай ұстап отырған жоқ, жаңа айтқанымдай азаптап жатыр. Ол енді қалай азаптап жатқанын айтудың өзі адамның аузы бармайды. Оны да білесіздер, айтылып жатыр ғой осыған дейін. Соның ішінде айталық, бұрын соңды естімеген қайнаған суменен азаптау, әйтпесе қызып тұрған өтекпенен өтекпен азаптау, осының барлығы басқасын айтпағанда тырнақтың астына ине тығу деген сияқты әйтеуір адамның ойына келмейтін азаптаулар жасап шетінен барлығын жаңағы айтқандай терроршы қылып шығару үшін тырнақшада жұмыс жасап жатыр. Бұл тікелей айтуға болады фашистік әрекеттер, фашистік әрекеттен асып кеткен жағдайлар. Сондықтан әлбетте уақыт келгенде бұлардың барлығы өте қатаң жауапкершілікке тартылуға тиіс. Осы азаптаулар жасап жатқан айуандықтар жасап жатқандар. Осы 40-тан астам адамның берген куәліктерін тыңдап отырып көзіміз тағы да жеткені оған дейін Тараз, Шымкент, Қызылордада көргеніміздей, қайталап айтамын, Тоқаевтың тікелей кінәсінен болып жатқан қылмыстар бұлардың барлығы. Біріншіден Тоқаевтың 20 мың терроршыны ойдан шығарып дүрбелең жасағаны елімізге, әсіресе Алматыға. Екіншіден ескерту сату жөнінде бұйрық бергені осы қантөгістерге, осындай қазаларға, осындай азаптауларға алып келді. Демек бірінші кезекте осының барлығы үшін жауап беретін Тоқаев. Оған ешқандай күмән жоқ. Біздің ұғымымызда Тоқаев қазір ешқандай да президент емес. Бұрында ол президент болмаған, өйткені оны халық сайлаған жоқ. Тек қана жендет қанішер азаптаушы ретінде белгілі болып отыр. Өскемен мен Семей өздеріңіз білесіздер, Қазақстанның шығысы, соның ішінде Семей ол Абайдың, Шәкәрімнің, Әуезовтің отаны, Алашорданың ордасы. Кезінде Семей алаш қаласы атанған. Демек тарихи қазақтың өте құнды тарихи орталығы. Сол жерде осындай айуандықтар болып жатыр. Өздеріңіз және білесіздер, кеңес үкіметі кезінде Кремльдің тікелей бұйрығымен осы қасиетті жерді ядролық полигонға айналдырған болатын. Оның зардаптары әлі күнге дейін болып жатыр. Соның барлығы аз болғандай тағы да мына Тоқаевтың әрине Назарбаевтың жалғасы бұл билігінің жасап жатқан әрекеттері, қылмыстары бұл ешқандай мерзім ұзақтығы жоқ қылмыстар. Сол себептен біздің пікірімізше Тоқаев бұл жауапкершіліктен құтылып кетпейді. Тек болған емес, бұйрық берген. Сол бұйрықты орындағандар да мүмкіндігінше барлығын айқындап жауапқа тарту, ол біздің міндетіміз. Енді әлбетте біз бұл екінші сапар, үшінші сапарға қазір дайындалып жатырмыз. Ол батысқа болады. Батыстың Ақтөбе, Орал, Атырау қалалары. Ол жақта да жағдай осындай екеніне ешқандай күмәніміз жоқ, бірақ бізге маңыздысы қай жерден болса да нақты фактілер жинап алу. Фактілер сөйлеу керек. Әрине жалпылама айтуға болады, бүкіл Қазақстанда Тоқаев қанға батырды. Қазір бүкіл Қазақстанды азаптап жатыр деп айтуға болады, бірақ оны дәлелдеу үшін фактілер керек. Міне сол фактілерді біз жинаймыз, жинап жатырмыз, әрі қарай жинауды жалғастырамыз. Ал енді сөзді қасымда отырған біздің орталықтың мүшесі, өздеріңіз жақсы білетін, мына азаптауларды да өзінің жеке басынан өткерген, оның не нәрсе екенін қалай болғанын өте жақсы білетін, бәрімізден де жақсы білетін азамат Әсет Әбішевке беремін. Рахмет.
Я могу только добавить о том, что очень много людей боятся все еще обращаться к кому-то, не знают, к кому обращаться, что делать. Огромная просьба распространять информацию о том, что мы существуем, и, в общем-то, мы хотим инициировать международное расследование для того, чтобы обезопасить. И в следующий раз, и вообще, в последующем у нас прекратились подобные действия со стороны власти, и о том, что у нас есть беззаконие, я думаю, многие с этим уже столкнулись и видят, и очень важно об этом говорить. Вот. И хотелось бы сказать еще по поводу Восточно-Казахстанской адвокатской коллегии. Там есть такой адвокат Абулкасимова МТ, которая вела несколько дел сразу тех, кого задерживали полицейские и незаконно арестовывали, удерживали, пытали. Вот. И, как мы называем, это красный адвокат, которая, в общем-то, по словам родственников, родителей, тех, кого она защищала, она в большей степени содействовала полицейским, нежели тем, кого защищала. Поэтому подобных людей нужно избегать. И на наших глазах, в общем-то, родственники написали жалобу, и я думаю, эту жалобу в ближайшее время прокуратура рассмотрит. Вот. И хотелось бы сказать о том, что бояться не надо. Чем громче вы будете говорить об этом, чем шире будет информация распространяться о том, что происходит у нас в стране, тем быстрее мы прекратим в последующем все это в целом, потому как законы у нас не работают, правоохранительная система не выполняет свои прямые обязанности, и вы видите о том, что сегодня у нас правоохранители не защищают граждан, а скорее нападают, избивают, незаконно вывозят, увозят, я на себе это все испытываю каждый раз, ни повесток тебе не представляются, не показывают удостоверений, все это незаконно, и они нарушают наши права и нарушают закон в общем-то. Вот, бояться не надо, и делитесь этой информацией, скоро мы будем на Западе. Рахмет. Әбіл Қасымовының қызы адвокат қой енді, соның әлгі сөзін айта кеткен артық болмас. Ол ашықтан ашық мәлімдеп жүрген жаңағы жағдайларда. Қазақстанда еш уақытта құқықтық мемлекет болмайды дейтін көрінеді. Және соның өзі дәлелдеп жүр. Ол тек бір адвокат емес қой, одан да басқа осындай қазір қызы адвокаттар бүлдіріп жүргенін тағы білесіздер. Биліктің өзі тағайындайтын, өзі осындайға итеріп жұмсайтын қызы адвокаттар қатарында Айман Омарова, Абзал Құспан сияқты кері кеткен заңға аяқ қадаптап білгенсіп жүрген билікке қызмет ететін адвокаттар қазір өкінішке орай көбейіп келе жатыр. Соның біреуі жаңа осы Әбілқасымова, сол біздің жолымызда жолыққан шығыста. Қайталап айтамын, аштан ашық мәлімдейді, Қазақстанда құқықтық мемлекет болмайды дейді. Болдырмаймыз деген сөз ғой. Сондықтан әрине азаматтардың барлығы бұны ескеру керек, және бұндай кері кеткен биліктің қолшоқпарларына көнбеу керек, оларды азат қылмау керек, олардан бас тарту керек, оларды жұмыссыз қалдыру керек. Енді осымен бүгінгі біздің шығыс сапарымыздың қорытындысы конференциясын аяқтаймыз. Алдағы уақытта жолыққанша қош аман болыңыздар. Бәрімізді еліміздің алда тұрған негізгі мақсаты осы шырғалаңнан тезірек аман-есен шығып, кінәлерді жауапқа тарту мәселесіне жетейік. Алла соған бұйырды.